Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видео кеңес беруді үйренгісі келетін, кеңес беру арқылы табыс тапқысы келетін психологтарға арналады. Осы видеоны соңына дейін көріп шығуларыңызды сұраймын. Ендеше психологиялық кеңес беруді үйренуде ең әуелі психологиялық оның теориясы қандай, негізі қандай, теориялық астары қандай екен, осыған сүйеніп көрейік. Кеттік. Психологиялық кеңес берудің психотерапиядан ерекшелігі неде екен? Көбінде біз шатастырып жатамыз. Психотерапия, психология деп айтып жатамыз, бірақ ерекшелігі мұның орасан зор. Қандай екенін қазір келесі слайдта көретін боласыздар. Ең бірінші ол клиенттің сауалының сипатында, клиент қандай мәселемен келді, қандай сұрақпен келді, осы орайда ол психологиялық кеңес беруге жата ма, немесе психотерапияға жата ма, осы сауалдың сипатына байланысты келеді. Диагностикалық процесіне, әсер ету процесіне, жұмыс ұзақтығына, клиенттердің түріне, маманның дайындық деңгейіне қойылатын талаптарға байланысты болып келеді. Ендеше ол талаптар қандай екен, ашып тарқатып көретін боламыз. Клиент шағымының сипатына байланысты кеңес беру немесе психотерапия екенін анықтайтын боламыз. Мысалы, психологиялық кеңес беруде клиент көбінде өзгелермен қарым-қатынас жөнінде, мысалы, біреулермен қарым-қатынасы дұрыс болып жатады, немесе бұрыс болып жатады, қандай да бір іс-әрекеттерді орындайды, ол іс-әрекеттерді орындауда қателіктер жіберіп жатады, немесе қолынан келмей жатады. Осы жөнінде көбінде кеңес беруде клиенттің басқа адамдармен қарым-қатынасына байланысты болып келеді. Ал психотерапияға келген адам ең бірінші өзіне деген сұрақтармен келеді. Өзінің ішкі дүниесіне, жан дүниесіне, өзінің ішкі жан дүниесіне бағытталған сұрақтар, сауалдар, осы сауалдарға байланысты клиент психотерапияға келеді. Ара жігі осында. Психологиялық кеңес беруде клиент өзге адамдармен қарым-қатынас жөнінде сұрақтармен келсе, психотерапияға адам ең бірінші өзіне деген сұрақтар, өзін зерттеуге байланысты сұрақтармен келеді. Ерекшелігі осында, сауалдың ерекшелігінде. Диагностикалық процеске байланысты болатын болса, психологиялық кеңес беруде диагностика жүргізіп отырасыз, клиентке диагностика жүргізіп отырасыз. Сол кезде қазір және осы жақын арадағы болған оқиғаларға бағытталған болып келеді. Здесь и сейчас деп айтамыз ғой, бүгінгі болған мәселе, немесе кеше болған мәселемен келген сауал болады. Мәселемен келген диагностика жасаған кезде жақын арада болған сауалдарға, жақын арадағы болған жағдайларға байланысты бағытталады. Психотерапияда маңызды дүние, құрметті әріптестер, психотерапияда бұрынғы балалық шақтағы травмалар, жаралар қазір өте популярный деп айтамыз ғой да, алыстағы бұрынғы балалық шаққа қарай саяхат жүргізіп, сондағы психологиялық жарақаттың пайда болуы, сол кездегі неліктен ол пайда болды, не себептен пайда болды, оның қандай оған деген сезімдері болды, сол шақтағы мәселелерге байланысты болады. Көбінде біз кеңес беруге келген, бүгін кешегі мәселемен келген адамды балалық травмасына жаңағыдай бағытталып кетеміз. Дұрыс емес. Пайдамыз тимесе де, зиянымыз тимеу керек, құрметті әріптестер. Өйткені психотерапия ол терең білімді қажет ететін, маманның өте біліктілігі, жоғары біліктілігін қажет ететін мәселе болып табылады. Мектеп психологтарына айтқым келеді. Алдыңызға келген клиент, оқушы бүгінгі және кешегі жақын арадағы болған жағдайлармен жұмыс жасайсыздар. Балалық шағына қол сұғуға құқығымыз жоқ. Өйткені біздің оған біліктілігіміз жеткіліксіз. Көріп тұрсыздар ма, құрметті әріптестер?
көп естемін, мен психологтармен көп қарым қатынасқа түсемін ғой. Сол кезде ой, оның мен сұраған кезде балалық шағын сұрадым, сол кезде сені анаң не істеді, қалай қарады, қарамады деп айтып жатады. Неліктен, құрметті әріптестер, оған біз бас сұға алмаймыз. Маңызды ерекшелігі осы диагностикалық процеске байланысты. Алдыңызға келген клиентке диагностика жүргізген кезде қандай мәселемен келді? Егер бүгінгі жақын арадағы болған мәселемен келсе, ол клиентті шұқып балалық шағына бас соқпайсыздар. Егер клиент сізге балалық шақтағы травмасын проработка жасауға келсе, біліктілігіңіз жететін болса, біліктілік деңгейіңіз жететін болса, мархабат жасай бересіз. Біліктілік деңгейіңіз жетпейтін болса, психотерапияға жібересіз. Әсер ету процесіне байланысты дейді. Яғни біз клиент кеңес беруге келген кезде біз оған әсер етуіміз керек қой, қандай да бір нәтиже беруіміз керек. Сондықтан психологиялық кеңес беруде ең алдымен клиенттің басқа адамдарға және олармен қарым қатынасын өзгертуге бағытталу керек. Әсер ететін болсақ, басқа адамдармен қарым қатынаста қалай табысты болуға болады, немесе қандай да бір іс-әрекетті орындауда қалай табысты болуға болады, сол жөнінде әсер етесіз. Психотерапияда бір күрделі дүние, клиент психотерапевтке контрперенос жасайды. Яғни психотерапевтті анасының рөлінде көреді. Анасын жек көретін болса, мысалы, клиент психотерапевтке сондай көңілін, сондай сезімдерін көрсетуі мүмкін. Психотерапевт немесе біліктілігі жететін психолог сол переносты отражать етіп білу керек. Неліктен сен, мысалы, қазір маған осындай қарым қатынас жасап отырсың? Немен байланысты? Қандай сезімдер туындап тұр осы жерде деген кезде, осындай талдау жүргізген кезде клиент түсінеді, неліктен ол психотерапевтке осындай әрекет жасап отыр, осындай перенос, осындай контрперенос жасап отыр. Психотерапевт контрперенос жасап білу керек. Сол әрекетті, клиенттің жасаған әрекетін отражать етіп білу керек. Ойбай, мені жек көрді, мені қабылдамай отыр, мені психолог ретінде қабылдамай отыр деген әңгіме емес. Клиент ол жерде өзі де білмейді, бейсаналы түрде психотерапевтке осындай әрекет жасайды. Түсінікті ма, құрметті әріптестер? Сондықтан әсер ету процесіне де байланысты келеді. Жұмыс ұзақтығына байланысты. Кеңес беру қысқа мерзімді болады. 5-6 кездесуден аспайды. Яғни кеңес беруге келген клиенттің мәселесі 5-6 кездесуде шешілу қажет. Психотерапияға келген клиент өзіне бағытталған сұрақтармен келеді дедік қой. Психотерапияға келген клиент көбінесе өзінің төлей алатын әлеуеті бар, психотерапияға келе алатын әлеуеті бар, бірнеше жылдар бойы психотерапияға қатыса алатын, өз бетінше тіпті жүздеген кездесулерге келе алатын клиент, және сол әр кездесуге ақы төлей алатын клиент болады. Ерекшелігі жұмыс ұзақтығына да байланысты. Кеңес беру краткосрочный, қысқа мерзімді жүзеге асады. Сонымен қоса клиенттердің түріне де байланысты ерекшеліктерін анықтайды. Кез келген адам дені сау, ешқандай психикалық ауытқуы жоқ адам психологиялық кеңеске келе алады, психологиялық кеңестің клиенті бола алады. Психотерапияның көптеген бағыттарында невротикалық бұзылулары бар. Невротикалық бұзылу дегенде шошып кетпеңіздер. Кез келген адам невротикалық бұзылуы болуы мүмкін. Көбінесе жаңа мен айтқандай қымбат терапияға келе алатын, ұзақ мерзімді қатынай алатын, қабілетті, оған уақыты да жетеді, жағдайы да жетеді, мотивациясы да бар адам болып келеді, клиенттің түріне байланысты.
маманның дайындық деңгейіне қойылатын талаптардың айырмашылығы. Кеңес беруді, психологиялық кеңес беруді психолог дәрежесі бар, дипломы бар және қосымша тәжірибесі бойынша біліктілік арттыру курстарына өткен психолог бола алады. Ал психотерапияға психотерапевттің медициналық білімі және өзі таңдаған психотерапия бағыты бойынша жұмыс істеу құқығы бар сертификатталған маман бола алады. Сондықтан, құрметті әріптестер, психотерапияға көп жаңағыдай бағдар алмаймыз. Бірақ егер психотерапевт болғым келеді, психотерапия жүргізгім келеді дейтін болсаңыз, міндетті түрде медициналық білім емес, сонымен қоса курстар, біліктілікті арттыру, клинический психолог, кризисный психолог деп көбінде осындай олар ұзақ мерзімді жүргізілетін курстар бар. Сол курстарды оқып алып та психотерапия жүргізе аласыздар, егер қызығушылықтарыңыз жоғары болса. Ендеше психологиялық кеңес берудің негізгі мақсаты жалпы неде? Адамға көмек беру, психологиялық көмек беру, яғни психологқа келген клиент әңгімелесу, сұхбаттасу арқылы өз мәселелерін шешуге, басқалармен қарым-қатынас орнатуға көмек бере алу. Көмек беру негізгі мақсат болып табылады. Консультация келген адамды жылатып жіберу, ойландырып жіберу, балалық шағына барып, естеліктерге шомылу емес, шынайы алдыңызға келген адам жеңілденіп кету керек. Енді осы мақсатқа байланысты қандай міндеттер алға қойылады? Ең бірінші, клиентті тыңдау. Белсенді тыңдау деп айтып жатамыз ғой. Клиенттің эмоционалдық жағдайын жеңілдету, эмоционалдық жағдайы күйреп келген клиентті жеңілдету, клиенттің өзімен болып жатқан жағдайға клиенттің мойнына жауапкершілікті қабылдату. Көбінде сіз маған айтыңыз дейді, кеңес беріңіз, мен қазір осы жағдайда не істейін дейді. Сіз кеңес берсеңіз, сіз өзіңіздің мойныңызға жауапкершілікті аласыз. Сол адамның көрген нәтижесіне жауапкершілікті аласыз. Алдыңызға келген клиент осы болып жатқан жағдайға кеңес беру нәтижесінде өзі қабылдайтын шешімге өзі жауапкершілікті алу негізгі міндеттің бірі. Жағдайда нақты нені және қалай өзгертуге болатынын анықтауда психологтың көмегі. Психолог қандай көмек беру керек, именно осы жағдайдағы қай тұсына көңіл аудару керек, осында психологтың көмегі маңызды және негізгі міндеті болып табылады, құрметті әріптестер. Кеңес беру орны қандай болу керек, негізгі талаптарды қарап өтейік. Кеңес беру кеңсесі қатты аса бір үлкен емес, тыныштандыратын түстермен боялған, пастельный тона деп айтамыз ғой, ыңғайлы жиһазбен жабдықталған, тартымды болуы керек. Жарық, күн сәулесі түсіп тұратын болса, клиенттің бетіне түспеу керек ол. Отыратын орындықты, креслоны солай қылып жасап қойыңыз, клиенттің бетіне жарық түспеу керек. Кеңседе үстел, ыңғайлы орындықтар болу керек, артығымен болу керек. Кейде болады 2 адам, кейде отбасы келіп жатады, сол кезде барлығына да үстел жеткілікті болу керек. Қабырғаларға бірнеше картиналарды іліп қоюға болады, кітаптарды сөрелерге қоюға болады, әдемілеп қоюға, бірақ аса бір клиенттің назарын бөліп отыратындай аса бір көп немесе бір әртүрлі түстердегі шашыраңқы болмау керек, құрметті әріптестер. Жұмыс орнында жеке заттар, клиенттің өзінің отбасылық суреттері, мысалы бір қалай айтсам, толық емес отбасыдан бала келетін болса, немесе үлкен кісілерді қабылдайтын болсаңыз, ажырасқан болса, сіздің отбасылық фотосуреттеріңіз ол адамға ауыр тиюі мүмкін. Сондықтан әртүрлі клиенттер келетін болғандықтан, мейлі сіз отбасылы болыңыз, мейлі сіз бақытты отбасы болыңыз, дегенмен өзіңіздің жұмыс орнында ондай дүниелер болмағаны жөн. Немесе кеңесшінің сенімін көрсететін заттар. Сіз мысалы дінге мықты сенесіз,
Құранды жақсы көресіз, сондай дүниелерді қабырғаға іліп қойсаңыз, алдыңызға дінге сенбейтін, Құранды мойындамайтын клиенттер де келуі мүмкін. Сондықтан клиент пен психолог арасында қарама қайшылықтар туындағандықтан дұрысты рапорт болмайды, сенімді қарым-қатынас болмайды, ол сіздің кеңес беруіңізге кедергілерін келтіреді. Сондықтан сіздің қызығушылықтарыңызды, сізге байланысты дүниелер кабинетте болмағаны жөн. Әр жолы клиентті бір кеңседе қабылдаған жөн, бір кабинетте. Сондықтан әр кабинетте болса, ол клиенттің назарын басқа дүниелерге аударады, алаңдатады, жаңа ортаны қайтадан үйренісу үшін, игеру үшін уақыт кетеді. Сондықтан қауіпсіз ортада болу үшін, қауіпсіз өзін сезіну үшін бір кабинетте қабылдаған жөн. Бұл кеңес беру орнына қойылатын талап болып табылады. Енді кеңес беру уақыты көп кеңес берсе, көп уақыт оны кеңес беріп отырсақ жақсы деп ойлаймыз. Әсіресе мектептің психологтары көбінде 1 сағат, 1,5 сағат, 2 сағат соған жұмсадым, 2 сағат жұмыс жасадым дейді, ол нәтиже бермейді. Көбінде ересек адаммен кеңесу 50 минуттан 1 сағатқа дейін болады. 50 минут негізгі кеңес беру болатын болса, 10 минут кеңес беруді қорытындылауға бағытталады. Өйткені адамның зейіні тұрақты болатыны ересек адамның ол 1 сағат көлемінде болады. Психотерапия және кеңес беру адамның барынша зейінін аударуға, қырағылықты танытып, есіне түсіруіне, зейіннің шоғырлануына қажет етеді. Бұл үлкен жұмыс, адам өзімен жұмыс жасаған кезде үлкен жұмыс жасайды. Сондықтан жаңа жоғарыда айтып өткендей 50 минуттан аспауы керек. 10 минут жұмсауға мүмкіндік береді дедім, яғни тоқталуға, қандай нәтижеге келдіңіз, қалай қорытындыға келдіңіз, өзіңіздің интерпретацияңызды беруге 10 минут жеткілікті. Ал балаларға байланысты болатын болса, ол ұзақтығы әртүрлі болады. 5-7 жастағы баламен сұхбаттасу 20 минуттан аспауы қажет. 8-12 жастағы баламен шамамен 30 минуттай жұмыс жасауға болады. 12 жастан жоғары балалармен уже 1 сағат көлемінде жұмыс жасауға болады. Енді консультативтік әңгіме жүргізу кезеңдері, кеңес беру кезеңдері қандай екен, соған тоқталып өтейік. Бірінші кезең клиентпен танысу және әңгіменің басталуы. Егер сіздің алдыңызға жаңадан келіп тұрса, бұрыннан танымайтын адам болса, оған танысу кезеңі жүргізілу керек. Мектеп психологы болатын болса, алдыңызда оқушылар сізді таниды, сізді біледі. Сондықтан давай танысайық деп отырмайсыз ғой, бірақ дегенмен жылы қарым-қатынас, рапорт орнату үшін сізге 5-10 минут қажет болатын бар. Қалың қалай, үйде қалай, сабақтар қалай болып жатыр, жаңағыдай мектепке қалай келдің дейтіндей бір общий сұрақтармен басталады. Бұл кезеңнің ұзақтығы 5-10 минут. Бұл кезеңде психолог қандай әрекеттер жасайды? Клиентті қарсы алу үшін тұруға, немесе оны кеңсе есігінде қарсы алуға болады. Сіздің клиентке деген қызығушылығыңызды білдіру үшін орныңыздан тұрып, немесе есікті ашып дегендей. Мұны клиент мені психолог жақсы қабылдап жатыр, жақсы ниет пен қызығушылықтың көрінісі деп біледі. Клиентті кіріңіз, өтінемін, ыңғайлы отырыңыз, қай жерде отырғыңыз келеді дегендей, егер бірнеше кресло бар болса, қай жерде отырғыңыз келеді дегендей сөздермен ынталандырасыз. Клиентпен байланыста болған алғашқы минуттардан кейін оған жаңағыдай сұрақ жауап аласыз, отырғызасыз дегенде кішігірім пауза беруге болады. 1 минут көлемінде, 45 секунд, 60 секунд көлемінде. Сонда клиент барынша өзін жинақтайды, айналасына қарай алады, кішкене жан-жағын зерттей алады. Сол паузадан кейін танысуды бастаған жөн. Бір-бірімізбен танысайық, мен сізді қалай атағаным жөн дегендей осындай сұрақтарды қоясыздар. Осыдан кейін өзіңізді клиентке таныстырасыз. Клиент мысалы өзін әртүрлі таныстыруы мүмкін. Мен мысалы есімім Айгүл болса, мені Айка деген, есіміңіз кім деген кезде Айка деуі мүмкін. Сіз оған Айгүл деп тұрмайсыз, Айка деп хабарласасыз. Түсінікті ғой да? Сондықтан клиент өзін қалай атайды, яғни өзіне ол ыңғайлы вариантты, өзіне ұнайтын вариантты атайды. Сондықтан
ұнайтын вариантымен атайтын боласыздар. Тек қана ол есіміне байланысты емес, құрметті әріптестер, сонымен қоса клиент қандай сөздерді қолданады, бір терминдерді қолданады, иә, соған байланысты сол терминдермен, қолданған сөздермен атайсыздар. Енді консультация басталмас бұрын клиентке сіз консультация қалай жүреді, процесі қалай болады, сіз өзіңіз жөнінде, жаңадан келген адам болса, біліктілігіңіз жөнінде, консультациясын ақысы жөнінде, қанша тұрады сізде, қанша уақыт болады, сонымен қоса консультация беру кезінде клиенттің жағдайы нашарлауы мүмкін, эмоционалдық күйреуге түсуі мүмкін, құпиялық туралы айтып өтуіңіз керек. Клиент хабардар болу керек. Енді бұл ақпараттың бәрі бір уақытта клиентке ауыр болатын болса, немесе клиентті шошытып алуға қорқатын болсаңыз, консультацияның кезінде бір әңгіме сондай әдемі шығып қалады, сол кездері айтып отырсаңыз болады. Бірақ төлем мәселесін клиент өзі догадается, өзі білу керек, өзі жаңағыдай соны ойлану керек демейсіз, өзіңіз ақысын айтасыз. Білесіздер, ақы жөнінде көп деген түсініспеушіліктер болады, сондықтан клиентке сразу ақы жөнінде қанша тұрады, сіздің ақыңыз қалай төленеді, немесе қазіргі таңда бастамас бұрын төленуін сұрайсыз, немесе консультация біткен кезде сразу ақы жөнінде сөз қозғайсыз, қазір аударуын сұрайсыз. Егер сіз клиенттің келген мәселесіне көмек бере алмайтыныңызды сезсеңіз, білсеңіз, үміттендірмеуіңіз керек. Перенаправление бағыттауыңыз керек. Яғни қолыңыздан келмейтін болса, сіздің ол мансабыңызға, сіздің біліктілігіңізге сын деген сөз емес, әр клиенттің өзінің жасай алатын жұмыс аясы болады. Ол жерде тұрған ешқандай әбестік жоқ. Сондықтан қолыңыздан көмек беру келмейді деп ойлайтын болсаңыз, онда бағыттайсыз. Басқа психологтармен дос болу, сондай психологтарды іздеу, әр психологтың жұмыс жасау аясы бар. Мысалы, бір психолог самооценкамен жақсы жұмыс жасайды, бір психолог жаңағы психотерапевтик, травмалармен жақсы жұмыс жасайды, бір психолог зорлық-зомбылықпен жұмыс жасайды. Әр сізде ондай контакттер болу керек, перенаправление болу керек. Ал сіз қай бағытта жақсы жұмыс жасайсыз? Мысалы, коучинг бағытында адамға мотивация беру, адамның мықты тұстарын анықтауды жақсы білетін болсаңыз, сіз сол бағытта жұмыс жасағаныңыз жөн. Психологтар сізге жау емес, басқа психологтар конкурент емес, сондай психологтармен жақсы қарым-қатынаста болып, бір-бірлеріңізге клиенттерді жіберіп отыруыңыз маңызды. Психолог сол кезде ғана табысты болады. Клиентке кеңес беруден тыс, кеңесшіні өз мақсатында пайдалануға мүмкіндік бермеу. Көбінде манипуляциямен келеді клиенттер. Сіз менің жолдасыма звондап айтыңызшы, жаңағыдай қоңырау салыңызшы, сіздің жолдасыңыз келді, уайымдап жатыр, тағысын тағы деп айтыңызшы деп попросить етеді. Немесе ата-ана келеді, менің балама сіз солай айтыңызшы, мені келді, үйде тыныш жүрсін, айтқанда тыңдасын деп айтыңызшы дейді. Сіз манипуляцияға берілмеуіңіз керек. Ол сіздің жұмыс аяңыз емес. Тек қана клиентпен жұмыс жасайсыз. Сол келген ата-ана келеді, мен баламен сөйлесіңізші деп. Сіз ата-анамен жұмыс жасайсыз. Қалай сіз өзіңіз балаңызға контакт табуға болады? Оған контакт табуға қандай кедергі бар сізде? Ойланып қарайық, қалай қарым-қатынасты жақсартуға болады дейтіндей, клиентпен жұмыс жасайсыз, үшінші адаммен жұмыс жасамайсыз. Немесе келеді ата-ана, менің баламмен жұмыс жасаңызшы деп. Жұмыс жасайсыз, бірақ ата-ана барынша сізге келуге ықпал жасау керек. Жоғарыда аталған барлық сұрақтарды шешкеннен кейін, жаңағы бірінші кезең дедік қой, бірінші кезеңде барлығын айттыңыз, таныстыңыз, байланыс орнаттыңыз, одан кейін екінші кезеңге бет бұрасыз. Екінші кезеңде білдіретін, екінші кезеңге өткенді білдіретін
сауалға кірісе аласыз. Яғни сіз қалай екінші кезеңге өткенді білесіз. Клиенттің негізгі проблемасына көшесіз. Сіз маған қандай сұрақпен келдіңіз, қандай мәселемен келдіңіз. Бұл сөзді, бұл сұрақты қою арқылы сіздің өзіңізге де подсказка болады. Яғни екінші кезеңнің басталғанын білдіретін сұрақ болады. Яғни клиент енді өзінің сізге ақы төлеп келіп отырғандықтан сізге проблемасын айтып бастауы керек. Екінші кезеңде, бұл кезең клиентке сұрақ қою кезеңі, ашық сұрақ, жабық сұрақ, каскадты сұрақ дегендей неше түрлі сұрақтар бар. Сұрақ қою кезеңі, консультативтік болжамдар. Сіз уже проблеманың болжамдарын анықтап қалыптастырып бастайсыз, және сол болжамдар шындыққа сай келе ме, келмей ме тексеріп бастайсыз. Бұл кезеңнің ұзақтығы және негізгі кезең 25-30 минутқа созылады. Сұрақ қою дегенде енді клиент жаңағы допросқа келгендей, жаңағы следствияға келгендей болмау керек. Көбінде клиенттің мәселені ашып айтуға мүмкіндік беру керек. Бұл кезеңнің өзі екі кезеңге бөлінеді. Кеңестік болжамдарды қалыптастыру, яғни клиенттің мәселені айту барысында сіз болжамдар, гипотезалар анықтайсыздар, қалыптастырасыздар. Кейін сол болжамдарды тексересіздер, яғни екі кезең. Енді бірінші кезеңді, екінші кезеңнің ішіндегі клиенттік кеңес берудің гипотезасын, болжамын қалыптастыру үшін не істеу керек? Эмпатикалық тыңдау. Яғни адамның барынша жағдайына кіріп, тыңдау, ішкі әлемін қабылдау. Бұл кеңесшінің клиентке белсенділік таныту, әрине сізді түсініп отырмын, я дейтін сияқты сөздерді айтып, сіз эмпатикалық тыңдауды қалыптастырасыз. Сосын сұрақ қою сатысында клиент концепциясын қабылдау. Сіз клиенттің айтып отырған дүниесіне келіспесеңіз, сіздің құндылықтарыңызға қарсы келсе де, сіз клиентке қарсы келмейсіз. Дау-дамайға түспейсіз. Оны клиент виноват болса да, оны айыптамайсыз. Айыптасаңыз, клиентте қорғаныс реакциясы пайда болады. Қорғаныс реакцияларын Зигмунд Фрейдті еске аламыз, қандай қорғаныс реакциялар пайда болады. Клиент қорғаныс реакцияға кіріп кетсе, ары қарай жұмыс жасау қиынға түседі. Сондықтан в наших же интересах клиентті қабылдау, концепциясын қабылдау. Мейлі оның көзқарасы дұрыс болмасын сіздің ойыңызша, бірақ ол клиентке дұрыс, сондықтан біз оны қабылдаймыз. Әңгімелесуді құрылымдау. Бірінші сұрақ қою барысында талқылау тақырыбын өзгерту себебін, неге ол өзгертіп жіберді, немесе сіз неге сұрақ қоюдағы отбасы туралы сұрақ қойып отырсаңыз, отбасыны қойып, басқа жұмыс жөнінде сұрақ қойып кеттіңіз. Оны клиент түсінбей қалу керек. Түсінбей қалуы мүмкін, сондықтан сіз оны неліктен өзгерттіңіз, неліктен сұрақтар легі басқаша болды, тақырыбы басқаша болды, сіз клиентке түсіндіресіз. Сіз сол кезде өзіңіздің болжамдарыңызды айтып бастайсыз. Өйткені ол мәселе отбасыда емес, ол ұжымдағы бір адамға байланысты болуы мүмкін. Сондықтан сіз сұрақтарды қойып жатырсыз. Осыны сіз түсіндіресіз. Клиент түсінбей, неліктен психолог қуып, то біресе андай сұрақ қойды, то біресе мындай сұрақ қойды деген ойда қалмау керек. Екінші, клиенттің айтқанына қысқаша түсініктеме бересіз. Айтылғанды жүйелі түрде қорытындылайсыз. Яғни сіз осылай айтып отырсыз, мен дұрыс түсіндім ба сізді? Сіз вы это имели в виду? Сіз осыны болжадыңыз ғой, осыны ойладыңыз ғой дегендей қорытындылап отырасыз. Бұл клиентке өз сұхбатында әр нәрсені қайталай береді, мыжи береді. Бір нәрсені пластинка сияқты қайталай бермес үшін дәйекті қысқаша сіз оған қайтарып отырасыз. Сіз осыны айтқыңыз келді, осыны айттыңыз. Ендеше ары қарай жалғастырсаңыз дегендей. Клиенттің не айтып жатқанын түсіну. Бұл рефлексия бір немесе бірнеше кеңестік гипотезаны тұжырымдауға бағытталған. Яғни сіз клиенттің не айтып жатқанын білуіңіз керек. Ол сіз рефлексиясын алуыңыз керек. Сіз сонда не ойладыңыз, кері байланыс беріңізші, немесе сіз оған кері байланыс бересіз. Болжамдарыңызды
клиентке ұсынасыз. Клиент қаншалықты болжамдарыңызбен келіседі, осы болжамдар барысында инсайттар туындауы мүмкін. Оказывается, осылай екен. Мысал ретінде айтатын болсақ, келін келеді де енесін жамандайды. Менің енем жаман, сөйлейді, әр нәрсені айтады, мен оған үндемей құтыламын дейді. Үндемей жаңағы солай аузын жабам дейді. Сонда сіз айтасыз. Яғни сіз не қыламын, мен оның деңгейіне түсіп, ол ененің деңгейіне түсіп, жаңағы сөз жарыстырып, жақ жарыстырып, мен оның деңгейіне түспеймін, үндемей құтыламын дейді. Сонда сіз айтасыз. Яғни сіздің үндемей құтылғаныңызда оның деңгейіне түсу емес, сіз ол енеңіздің деңгейінен артықсыз. Яғни сіз сонда өзіңізді артық санайсыз сол кезде. Мен сізді дұрыс түсіндім ба деген кезде келін ойланып қалады. Оказывается, мен ененің деңгейіне түспей, үндемей қалсам, енемнен дәрежем жоғары деген сөз екен ғой. Значит, мен одан дәрежем жоғары деп түсінем ғой дейтіндей неше түрлі енді кішігірім инсайттар алуы мүмкін. Сөйтіп сіздің болжамдарыңызды растайды немесе жоққа шығарып отырады.